ардақты әлеумет эфирде ақпарат толқынында хабары экран алдында мен Ақерке Жұмабайқызы арнамыздан алыстамаңыздар. Түркістан қалалық сазды драма театрда халық әртісі Асанәлі Әшімовтың толғанына 80 жыл толуына орай атаңызға айналған Асанәлі атты мәдени кеш болып өтті. Темірбек Жүргенов атындағы өнер академиясы сондай-ақ Асанәлі Әшімовтың шәкірттерінің қойылымдарымен жалғасқан шара жөнінде тілші бейне материалында. Түркістан қалалық сазды драма театрда халық әртісі Асанәлі Әшімовтың толғанына 80 жыл толуына орай атаңызға айналған Асанәлі атты іс-шара болып өтті. Айтулы шараға қонақ ретінде қала әкімі Әліпбек Өсербаев пен Темірбек Жүргенов атындағы өнер академиясының театр өнер факультетінің деканы Аманқұлбаевтар қатысты. Сондай-ақ өнерсүйер қауымның барлығы дерлік театр залынан табылды. Айта кететін жайт, шырайлы Шымқалаға арнайы келген Асанәлі Әшімұлы Түркістанға да келеді деп күтілген болатын. Дегенмен арнайы шақыртумен шұғыл қайта жолға шығып кеткен өнер қайраткері қасиетті қаламызға келе алмады. Десе де шәкірттері келіп өз кезегінде дайындалған қойылымдарын қалың көпшілікке ұсынды. Қала әкімі Әліпбек Шәріпбекұлы Темірбек Жүргенов атындағы өнер академиясының театр өнер факультетінің деканы Аман Бекенұлына Асанәлі Әшімовке деген қазақтың ұлттық шапанын сыйға тарта отырып, ыстық ықыласымен алғысын жеткізді. Бүгін Қазақфильм киностудиясының және Мұхтар Әуезов атындағы Қазақ мемлекеттік академиялық театрының актері, режиссер, Қазақстан халқының артисі, Совет Одағының артисі, халық артисі Асанәлі Әшімов ағамыздың ұйымдастыруымен өнер ұжымы келіп отыр. Сондықтан да өнер ұжымы, құрметті өнер ұжымы, сіздерді мінекей Тұран қаласының төрінде тұрақтаған көпқұмбезді туыстарының халқымен, халық сіздерді ыстық ықыласпен қабылдайды. Қош келіпсіздер. Мінекей қазыналы жастың сеңгірінен шыққан мінекей өнеріміздің көрнекті тұлғасы Асанәлі Әшімовтің осындай мерейтойы барша Қазақстан халқына ортақ қой деп біз есептейміз. Соған мінекей барша түркістандықтарға қосылады. Қазақтың киносын әлемдік деңгейге танытқан актердің бірі және бірегейі десек қателеспейміз. Мінекей ағамыздың өмір жолы халқымыздың алдында өмір бойы өріліп келе жатқан жағдайы бар. Оған өздеріңіз де куә болып жүрсіздер. Мінекей бүкіл өмір жолын осы ұлтымыздың өнерін, жалпы ұлтымыздың өзінің өнерін қалыптасуына бар күшін сарқып келе жатқан ағамыз, кейінгі толқынға дайын тәлімші аға болып қала береді деп ойлаймын. Өйткені кейінгі жас буынға ағамыздың бай тәжірибесі өмір бойы жайқы құндылық болып есептеледі деп мен ойлаймын. Сондықтан да мінекей өкінішке орай бүгін ағамыз орта жолдан шұғыл шараларға байланысты Алматыға, одан ары Астанаға ұшып кеткен жағдайы бар. Әрине осы үлкен ыстық сәлемін айтты. Бізде сондықтан да мінекей сөзінің қорыта келе бізде ағамызға бүгін ыстық ықыласымызды адресімізге барынша сыйғызуға тырыстық. Соны тапсыруға рұқсат етіңіздер. Мына адресаттың ішінде барлық Түркістан халқының ыстық ықыласын жазып сыйдырдық. Осыны табыс етіп рұқсат етіңіз. Және сол Түркістан халқы атынан біздің ат шапанымызды сол кісіге беріп жіберуге рұқсат етіңіз. Министр бағыттарыңыз түркі халықтарының түрмегені көкінбез Түркістан, неге көкінбезді жақырап ағамыздың төрінде тұрсын атайын. Рахмет Ясауи атты бабамыздың осы түркі халықтың бірігуі үшін, соның діні мен ділінің барлығы ұрпағына үлкен сабақ болу үшін қызмет еткен осындай бабамыздың атындағы мінекей сол жердің, сол елді мекеннің, сол жердің ел жұртының барлығына біз денсаулық тілейміз, жақсылық тілейміз, үлкен рухани байлық тілейміз. Биылғы жылы сіздерге үлкен той, мінекей көктем мерекесі келе жатыр. Сол көктем мерекесінде біздің өзіміздің ұлтымыздың жаңа жылы Наурыз мерекесі келе жатыр. Сол Наурыз мерекесінің алдында сіздер Түркістан ел жұртын, Түркістан қаласын бүткіл түркі руханиятының астанасы ретінде қазіргі мінекей барша халықта жиналады. Сол мерекелеріміз және сондай үлкен биік Астана атындағы аталған статустарыңыз құтты болсын дейміз.
Осылайша алғыстар мен ыстық пейілдер ақтарылған рухани кеш барысы атаңызға айналған өнер майталманының шәкірттерінің қойылымдарымен жалғасты. 1937 жылы Жамбыл облысы Сарысу ауданы Жайылма ауылында дүниеге келген КСРО-ның халық әртісі Асанәлі Әшімов өнер майталманы, ел ағасы, театр саңлағы. Аталған кеште Диляфрозға 4 күйеу мен балаларға базарлық ретінде ерекше көрсетілімге жалғасқан қойылымдар жиналған көпшілік көрерменнің көңілінен шыға білді. Дұрыс айтасың, Арлеке. Оның үстіне көп кешікпеу керек. Арлеке. Ыңғайсыз болса да айтайын, шөкелеп жүрген жігітіңіз жоқ па? Арлеке, сіз тым тез етіп жіберген жоқсыз ба? Оның үстіне менің көк сау шалым жақында ғана қайтыс болды ғой. Әдетте кәрі шалдардың жаса елдері күйеуінің көзі тірісін деп, өзінің көз жасын кім соқтырын алдана ойластырып қояды. А? Иә. Алмаға? Иә. Графын айт. А? Жоқ, аздап. А? Дегенмен жақсы жар болар еді. Бірақ қызған жар. Қызған жар болса, онда шын сүйетіндігі. Әлеге, сізге ағылшын жігіт қалай? Ағылшын? Иә. Жоқ әлде, испан жігіті ме? Испан жігіті? Испан жігіті қолға түсе шіркін? Испан жігіті? Испан жігіті? Испан жоқ, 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 жоқ. Француз жігіті қолға түсе шіркін? Сіз маған қат жолдапсыз. Өзіңіздің қатыңызда маған деген ыстық сезіміңізді, лебізіңізді білдіріпсіз. Оның барлығы да мына шын жүректен шыққанына сенімдімін. Бірақ, мырзалар, мен сіздердің барлықтарыңызға да бірдей ұнағым келеді. Бірақ өзімді бөлшектеп көре алмаймын. Менің қазіргі жасайтын таңдауым ол әділетті болуға тиіс. Сонымен, мырзалар, ол сыпайы, сенімді, ақ көңіл, қызуқанды, байсалды. Байсалды? Иә. Ер жүрек. Мен емес. Адал! Менің қызметшім Атеке! Сіңдер, балалар, біздің жерімізден тыс етке тұрды. Сонда қайтып. Бұл бізді сіздер екен қорап болып шықты. Банан тұр. Мен саған мистер банан тұрып қала мысығым. Сіңдер, қазір қайтпасақ бізге үлкен қауіп төніп тұр. Сонда қайтып. Қауіп? Сен қорқай. Мен ешқандай қауіптен қорықпай. Сен ба қауіптен қорықпай. Мен тіпті қауіпті бетіне қарап қарап тұрып түкіреп қана. Театр халықты эстетикалық адамгершілік пен ізгілікке тәрбиелеуден аса маңызды құралы. Оның өзгеше бір қасиеті, яғни әрекетке құрылған табиғаты, сахналық ойын-сауықтың мазмұн желісі мен идеялық эстетика негізін құрайтын драма арқылы ашылады. Театр әдеби шығарманы сахналық әрекетпен, өзіне тән бейнелі театрлық бояу өрнекпен жаңа күйге түсіреді де, драмадағы мінез кейіптерді олардың өзара қарым-қатынастарынан, қақтығыстарынан туатын талас тартыс пен іс-әрекеттеріне жан бітіріп, тірілтіп жібереді. Осыған орай көрермендер мен театр сахнасында өтіп жатқан оқиға әрекетпен оқиғаға қатысушы қаһармандардың ой-арманына, шат күлкісі мен сезім діріліне, күйінішіне, жалпы тіршілік тынысына бейжай, немқұрайлы емес, қайта бар ынта-зейінмен, ынтызар көңілмен қарайды. Дәл осындай рухани кеште тың дүниелерге толы театрлық қойылымдар түркістандықтардың жадында ұзақ сақталары сөзсіз. Ақерке Жұмабайқызы, Әбубәкір Анарбайұлы, Тұран, Түркістан. Жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Бүгін Түркістан қаласына қарасты Оранғай ауылдық округінде облыстан құралған арнайы ақпараттық топ
өз жұмыстарын жүргізді. Ауылдық мәдениет үйінде болған жиында облыстық сәулет және қала құрылысы басқармасының басшысы Еркін Наурызбайұлы бастап келді. Бүгін Түркістан қаласына қарасты Оранғай ауылдық округінде облыстан құралған арнайы жұмысшы тобы келіп, ақпараттық насихат жұмыстарын жүргізді. Ауылдық мәдениет үйінде болған жиында облыстық сәулет және қала құрылысы басқармасының басшысы Еркін Наурызбайұлы бастап келді. Мәжіліске ауыл тұрғындары мен ұстаздар қауымы қатысты. Күн тәртібіндегі негізгі мәселе Қазақстан Республикасының конституциясына енгізілген өзгерістер мен толықтырулар, сондай-ақ мемлекеттік билік тармақтарының арасындағы өкілеттіліктерді қайта бөлу мәселелері қаралды. Мәжілісте облыстық табиғи ресурстар және табиғат пайдалануды реттеу басқармасының басшысы Оташев Мұхит арнайы баяндама жасап, негізгі басымдықтарды атап көрсетті. Бұл жерде алдағы уақытта үлкен өзгерістер күтілуде. 2017 жылдың 25 қаңтарында мемлекет басшысы осы саяси жаңғыру мен билік тармақтарын өкілеттіктерін қайта бөлу бойынша арнайы үндеу жариялаған болатын. Сол үндеуге байланысты өздеріңізге белгілі үлкен мәселе көтерілген болатын. Ол мәселелердің негізі жалпы екі тараудан тұратынын өздеріңізге де белгілі шығар. Ол саяси және құқықтық жағынан қабылданатын үлкен шешімдер конституцияға. Бұның енді айта кететін болсақ, саяси аспектілері біріншіден мынаны бастайық. Мен өз тіліммен айта берсем, рұқсат етсеңіздер. Біріншіден айтатын мәселелердің бірі ол деген осы елбасының осы үндеуіне байланысты, өздеріңіз естіген үндеуге байланысты, бұл жерде Қазақстан Республикасының парламенті мен және үкіметтің мына өзіне қарасты өкілеттіктерін кеңейту болып табылады. Өте үлкен шешім. Реформа екі негізгі бағыт бойынша іске асады. Біріншіден, президенттің әлеуметтік экономикалық процестерді реттеудегі біршама өкілеттіліктерін үкіметке және басқа да атқарушы органдарға беруді қалаған елбасы үкімет, министрлікте және әкімдіктерге толықтай жауап берілетінін айтып өтті. Демек, өкілеттіліктерді беру тиісті заңдарды өзгерту арқылы іске асады. Бұл өзгерістерді үкімет қазіргі парламенттің сессиясының аяғына дейін парламентке енгізу тиіс екенін де назардан тыс қалдырмады. Екіншіден, одан да күрделі міндет, яғни билік тармақтары арасындағы қарым-қатынасты конституциялық деңгейден теңгерімді ету. Осы реформаның аясында үкіметті жасақтаудағы парламенттің рөлін күшейту. Бұдан былай парламент сайлауында жеңген партия үкімет құрамын анықтауға түбегейлі ықпал ететінде болады. Осы өкілеттіліктер мен өзгерістер жайында Оранғай ауылдық Мұхтар Әуезов атындағы қазақ тілі мен әдебиеті пәнінің мұғалімі Жүсіпова Гүлжайна арнайы баяндама жасап өтті. Ел болашағы үшін айрықша маңызды осы құжаттың тағдырын біз шешуіміз керек. Әрі қарай не істеуіміз керек екендігіне бүгін қорытынды жасап, қашан парламентке талқылауға түсетіндігіне келісуіміз керек. Конституцияның 23-ші бабына өзгеріс енгізілетін болды. Заңдарға 35 өзгеріс енгізілді. Бұл жерде айта кететін негізгі мәселе осының барлығы президенттегі өкілеттіктерді басқа тармақтарға беру болып отыр. Өздеріңізде білесіздер, басқа елдерде керісінше президент өкілеттілігін жоғарылату үшін референдумдар өткізіп, конституциялық өзгерістер енгізіп жатыр. Бізде керісінше. Себебі 25 жылдың ішінде президенттік басқару жүйесі өзінің алдына қойған халық арасындағы мақсатын орындады, деді Нұрсұлтан Назарбаев. Айтқандай, ұсыныстар барысында Қазақстанда ағылшын тіліне ресми мәртебе беруде ұсынылыпты. Билік тармақтар арасында өкілеттіктерді қайта бөлу жөніндегі жұмыс тобының жетекшісі Қазақстан Республикасының президенті әкімшілігінің басшысы Әділбек Жақсыбековтің айтуынша, конституция өзгертулерін талқылау жөніндегі жұмыс тобы болып түскен барлық ұсыныстарды бірнеше блокқа жүйелеген. Мәселен, мемлекет басшысының мәртебесі мен өкілеттілігін айқындайтын бөлімге 40-тан астам ұсыныс түскен. Соның ішінде реформа мақсаты президент өкілеттілігін қайта бөлу болғандығына қарамастан, көптеген азаматтар мемлекет басшысының өкілеттілігін күшейтуді ұсынған көрінеді. Президенттік вертикальдің әлсіреуіне қарсылық танытқандар да болыпты. Парламент өкілеттілігіне қатысты 88 ұсыныс келіп түсті. Толықтай алғанда азаматтар үкіметті жасақтау барысында парламент рөлін
мен күшейту қажеттігін қолдайды. Тіпті адамдар парламенттік республикаға көшуді де ұсынды. Парламентті жасақтау тәртібін өзгертуді ұсынғандар да болды. Атап айтқанда, мәжіліс депутаттарын бір мандат округ бойынша сайлау немесе парламентті бір палаталы ету де ұсынылды. Депутаттық корпусқа талапты күшейтіп, бір ретпен артық сайлауын шектеу. Мәжіліс пен сенат депутаттарының жас цензурасын арттыру туралы да айтылды. Конституциялық өзгерістер, арнайы жобалар, экономикалық өсім барлығы қарапайым халықтың әл-ауқатының жақсаруына бағытталған. Осы орайда жиынға қатысқан ауыл тұрғындары мен ақсақалдары елбасының саясатына ризашылықтарын білдіріп тарқасты. Ақерке Жұмабайқызы, Әбубәкір Анарбайұлы, Тұран, Түркістан. Бүгін Түркістан қаласына қарасты Яссы ауылдық округінде облыстан құралған арнайы жұмысшы топ өз насихаттарын жүргізді. Күн тәртібіндегі негізгі мәселе Қазақстан Республикасының конституциясына өзгертулер мен толықтырулар енгізу туралы. Сондай-ақ, мемлекеттік билік тармақтары арасындағы өкілеттіліктерді қайта бөлу мәселелері қаралды. Бүгін Түркістан қаласына қарасты Яссы ауылдық округінде облыстық жұмысшы тобының мәжілісі болып өтті. Күн тәртібіндегі негізгі мәселе ретінде Қазақстан Республикасының конституциясына енгізілген өзгерістер мен толықтырулар және сондай-ақ мемлекеттік билік тармақтарының арасындағы өкілеттіліктерді қайта бөлу мәселелері қаралды. Жиынға облыстан құралған жұмысшы тобын облыстық сәулет және қала құрылысы басқармасының басшысы Наурызбайұлы Еркін бастап келді. Мәжілісте облыстық табиғи ресурстар және табиғат пайдалануды реттеу басқармасының басшысы Оташев Мұхит арнайы баяндама жасап, негізгі басымдықтарды атап көрсетті. Осы жұмыста ары қарай жалғастыру мақсатында осындай саналы шешім қабылдануы. Яғни бұл шешім қабылданған жағдайда елбасы, яғни республика президенті басқа адамына жаңағындай айтылып кеткен функцияларға өкілеттіктерге босатса, ол одан да жоғары стратегиялық жауапты шешімдер қабылдауға мүмкіндік береміз. Яғни елбасының президентке тән өкілеттіктерін іске асыруға толық мүмкіндік береміз. Яғни кіші функцияларды алып үкіметке беру, парламентке берудің арқасында ол кісі жоғары деңгейде, одан да жоғары мына президентке тән деңгейдегі жұмыстар іске асыруға толық Енді үкімет, яғни атқарушы билік ретінде өзінен тән барлық міндеттерді жүзеге асыратын болады. Ол енді мына реформалар қабылданған кезде өздері үкімет мына дамудың бағдарламалары, жоспарларын өзі қабылдайды және өзі жүзеге асырады, ол бойынша есеп береді. Яғни оның жауапкершілікті көтеріледі деген сөз. Бірақ та үкімет осы жұмыстарды атқару кезінде, мысалы айтатын болсақ, өкілеттерді кеңейту кезінде өңірдің атқарушы биліктерінің жұмыс істеуіне ол ықпал. Оның құпалын келтіретін сөзсіз. Мысалы енді бұл жерде айтатын болсақ, үкімет қазіргі таңда осы құзыреттің шегінде айналысатын функцияларын бір ретінде аудан қалалардың облыстың шекараларын бекіту, мемлекеттік мерекелік даталарды бекіту, ұлттық валютаның режимін бекіту сияқты функцияларды жүзеге асыруға қол жеткізеді. Сонымен қатар өкілеттіктердің берілуінде өзінің шегі бар. Яғни толық ол өкілеттіктер үкіметке өтпейді немесе парламентке өтпейді. Бұл жерде жаңа айтып отырғандай стратегиялық шешімдер президенттің өзінде қалатын болады. Күн тәртібіндегі негізгі мәселе ұсынылған реформаны мемлекеттік тетіктің үкіметтің үш тармағы жұмыла жұмыс жасау және олардың арасындағы жауапкершілік пропорционалды бөлінуге бағытталған. Осыған байланысты президент бірқатар өзінің өкілеттілігін парламент пен үкіметке береді. Өйткені мықты президенттік билік тәуелсіз мемлекеттің қалыптасудың бастапқы кезеңіне қажет болатын. Сонымен қатар соңғы конституция реформасын жүргізу сәті 10 жыл бұрын өтті. Қазақстан Республикасының заңына сәйкес 2007 жылдың 21 мамырында Қазақстан Республикасының конституциясына мемлекеттік биліктің жоғарғы органдардың ұйымдастыру жүйесіне қатысты өзгерістер мен толықтыруларды қатар өткізген болатын.
Осыған орай бүгінгі реформа бұл Қазақстанның заңды даму кезеңі, өйткені Қазақстанның әлеуметтік-экономикалық даму жолында соңғы жылдары елеулі өзгерістер болды. Ол саяси жүйенің жетілдіруін талап етті. Ең басты мәселелердің бірі ол президент құзыреттігі сөз сақталатынын оны айтып кету керек. Оның ішінде мысалға келтірсек, мысалы жоғары сот кеңесі, жоғары сот және конституциялық кеңестердің аппараттарын құрып қалыптастыру сияқты мәселелер. Және де мына президент өздеріңізге белгілі бас қолбасшы мәртебесі президентке бізде Қазақстан Республикасында. Яғни осы ұлттық қауіпсіздікті, заңдылық пен құқықтық тәртіпті сақтау қорғаныс мәселелері өз құзыретінде қалатындығы бұл енді айқын. Айтылған міндеттер мен өзгертілген толықтырулардың барлығы ел игілігі үшін, экономикалық өсім ретінде халықтың әл-ауқатының жақсаруына бағытталған. Жиында конституциялық реформаларға қолдау білдіретін жеткізген ауыл тұрғындары ымырамен тарқасты. Ақерке Жұмабайқызы, Әбубәкір Анарбайұлы, Тұран, Түркістан. Бүгінгі арнамызға келіп түскен жаңалықтар еті осындай болды. Эфирде қайта жүздескенше еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын.